Урал қаласында жазғы қоғамдық тамақтану орындары, сұлулық салондары, базарлар мен сауда үйлері сияқты кәсіпкерлік нысандардың жұмысы қайта жанданды. Алайда кәсіпкерлік нысандары карантин режимін қатаң сақтап, тұрғындардың қауіпсіздігін мейлінше қамтамасыз етуі тиіс. Бүгін қаладағы бірнеше базарды аралап шыққан арнайы мониторингтік топ өкілдері бірқатар заң бұзушылықты анықтады. Бетпердесіз кіруге болмайды деген ескертпе жазу әр сауда кешенімен базар маңдайшасында ілулі тұр. Кіреберіске антисептикте қойылған. Бірақ сатып алушылардың басым бөлігі сауда орнына кіріп алған соң маскасын иегіне ысырып қойып жатты. Санитарлық эпидемиологиялық ахуалға жауапты мамандар тұрғындарға індет қаупі әлі сейілмегенін ескертіп әлек. Есть нарушение. Масканы әйтеуір тақтым деп мұрнымен аузын ашып қойып жүргендер көп. Талапты бұзып жатқандардың дені сатып алушылар. Маска тақпайды, әлеуметтік арақашықтықты сақтамайды. Көтерме базар іші ығы-жығы халық. Әр сауда алаңына кіре берсе, екі адамнан артық кіруге болмайды деген жазулар ілініп тұр. Алайда сатып алушылар ара қашықты сақтамақ түгіл, бетпердемен қолғапта кемейді. Ал базар әкімгерлерінің сатып алушыларды қорғаныш құралың жоқ деп желкелеп шығарып жіберуге құқығы жоқ. Ходим, бегаем на каждом ходе человек. Әр кіреберіске бір-бір адамнан қойып қойдық. Әр сатып алушының артынан жүгіріп, маскыңды кей деп ескертіп жүреміз. Маскының мұрнын ашып тағады. Әркімнің түсінігі әртүрлі. Олардың бәріне біз жауап бере алмаймыз. Өткен апта соңында өңірде карантин режимі қайта күшейтіліп, базарлардың жұмыс уақыты шектелгелі бері мұнда келушілер саны күрт артқан. Өткені көтерме бағамен сатып алушыларда, тұрғындарда түске дейін сауда жасап үлгеруге тырысып бағады. Адамның көптігіне қарамастан санитарлық талаптарды сақтауға тырысамыз дейді сатушылар. Маска тағамыз, каждый день қолымызды сүртеміз. Бір бутикке бір-екі адамнан артық кіргізбейміз. Өзіңіз көрдіңіз жаңа. Қауіпсіздік шараларын күшейту еріккенің ермегі емес. Бұл ең алдымен ауруды ауыздықтау үшін қабылданған шара екенін тұрғындардың түсінгені абзал дейді мамандар. Барлық кәсіпкер иелері және кәсіпкерлік субъект иелерін базар, сауда орындары иелерін санитарлық нормаларды сақтауға шақырамыз. Қазіргі таңда мониторингтік топ сіз қызметкерлермен бірге осы жұмысты әрі қарай жалғастырады. Алтын Алма, Аяжан және Михаил базарларында болып санитарлық талаптардың сақталуын бағамдаған мониторингтік топ мүшелері бұл жолы ескерту берумен шектелді. Ескертуді елемеген сауда нысандарының жұмысына шектеу қойылып, әкімшілік шаралар алынбақ. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.